Басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Елордада ауырай құбылып, тоқтаусыз боранның соғуына байланысты. Қандай шаралар қолданылып жатыр? Жолда қалған жолаушылар бар ма? Тәулік бойы жұмыс істейтін жедел штабта дәл қазір әріптесім Рауан Мыңбаевта жүр. Рауан, армысыз, елдегі жолдардың жайғалай жедел штабқа қандай мәлімет ұсынып отыр? Марал, армысыз, жедел штаб жұмысы тәулік бойы жалғасып жатыр. Өткен тәулікте осы жерге бірнеше жүздеген адамның құтқарылған жөнінде мәлімет келіп түсті. Ел бойынша жолдардың жайына тоқталсам, дәл қазір жеті аймақта төтенше жағдайлар департаментіне қарасты жедел штаб жұмыс істеп тұр. Ол Ақмола, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстары. Сондай-ақ мұнда шұғыл желі жұмыс істейді. Оның нөмірі 53-32-84. Осы нөмірлерге хабарласып, қар құрсауында қалған азаматтар көмек шақырала алады. Қазіргі таңда 7 облыста 186 жол учаскесі жабылған. Оның ішінде 57 республикалық және 129 облыстық маңыздағы жолдар бар. Дәл қазір менің туыс ұртында республикалық маңыздағы және облыстық маңыздағы жолдардың жайы көрсетілген. Мына қызыл түспен белгіленген жолдар осы қауіпті жерлер, яғни қар құрсауында қалған аймақтар. Енді құтқарылған азаматтар жайлы мәліметті және аймақтардағы жедел штабтардың жұмысына дәл қазір толығырақ менің жанымда тұрған осы жедел штабтың өкілі Любовь Абланова тоқталады. Айтыңызшы, қазір жолдардың жайы қалай, құтқарылғандардың хал ахуалы жақсы ма? Өткен тәулікте ішкі істер министрлігі және жол қызметімен 950 адам, оның ішінде 63 бала құтқарылған болатын, және 211 техника бірлігі қар құрсауынан шығарылды. Бүгінгі күні 4 облыстың 23 жылыту пунктінде 400-ге жуық адам орналастырылды. Ол Ақмола, Қостанай, Қарағанды және Солтүстік Қазақстан облыстарында. Және де айта кету керек, бүгінгі 20 ақпанға қазгидромет мәліметтері бойынша республиканың орталық және солтүстік аймақтарында дауылды ескерту жарияланып отыр. Жауын шашын бұрқасын 2,30 метр секундына дейін жел күшейеді деп күтілуде. Осы сол себептен азаматтарға ауарайының өзгеруін бақылап, СМС хабарламаларды қадағалап, қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамыз. Ал жаңа құтқарылған азаматтардың хал ахуалы жөнінде, олар жөнінде мәлімет бар ма? Барлығы жағдайлары жасалған. Мына біздің жаңағы жылыту пунктіндегі 400-ге жуық адам деп айтып кеттім ғой. Барлығы жағдайлары жақсы. Үсік қалғандар, ондай адамдар жоқ. Жағдай алдағы уақытта да бақылауда болады, иә? Әрине, біз тәулік бойы жұмыс істейміз, сондықтан бізге келіп түскен ақпарат өзгеріп отырады. Ол жаңағы құтқарылған адамдар саны туралы және де қар құрсауынан шығарылған техника туралы барлығы өзгеріп отырады тәулік бойы. Рахмет. Қоса кетейін, мәліметтер сәт сайын жаңаланып жатыр. Алдағы шығарылымдарда тағы да ақпараттарды қосатын боламыз. Айта кетейін, бұл жедел штаб жұмысы тәулік бойы жалғасады. Алдағы уақытта да құтқарылған азаматтар жөніндегі мәліметтер болуы мүмкін. Еске сала кетейін, елорда ішінде боран басылғанмен әлі сырт аймақтарда жағдай ушығып тұр. Біз жаңа ғана картада байқағанымыздай, солтүстік, орталық және шығыс аймақтарда боранның соғуы әлі басылар емес. Ал оңтүстік, батыс аймақтарда жағдай қалыпты, дейді мамандар. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Рауан. Елордада орайының қолайсыздығына байланысты құрылған жедел штабтың жұмысы жайында баяндаған әріптесім Рауан Мыңбаев, жалғастырамыз. Ал солтүстік Қазақстан облысында бүгінде дабылды ескерту жарияланды. Өңірдегі кейбір аудандарда қатты жел соғып, қар жауып, боран көтерілді. Ауырайы қолайсыздығына байланысты төтенше жағдайлар қызметкерлері көзілмей жұмыс істеп, полицейлер жолдарда кезекшілік етіп жүр. Олардың түні қалай өтті? Телефон арқылы әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Айдарбек, қайырлы таң, ауырайы қалай? Қайырлы таң, Марал. Солтүстік Қазақстан облысында кеше бұзылып кетті. Өңірдегі Ғабит Мүсірепов, Айыртау, Шалақын және Семиразев аудандарында қарлы боран соғып, жел көтерілді. Қазір облыстық жолдар түгел жабық, республикалық бес аумақта көлік қозғалысына шектеу қойылған. Қанша ескерту жасалса да адамдар оған құлақ аспайтын сияқты, түнде қар құрсауында батып қалған 16 көлік шығарылып, 37 жолаушы құтқарылды. Оның біреуі бала. Қазір қар тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр, оған 100-ден астам арнайы техника жұмылдырылған.
Айта кетейін, құтқарушылар қардың қалыңдығына байланысты жұмыс күнін қысқартуды ұсынып отыр. Әзірге мендегі бар ақпарат осы, Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Айдарбек. Солтүстік Қазақстан облысындағы жолдардағы жағдайды баяндаған әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы. Жалғастырамыз. Қостанай облысында соңғы екі тәулікте үздіксіз соққан боран ел жұртты біраз әбігерге салды. Өңірдегі барлық бағыттағы жолдар жабылып, елді мекендермен қатынас қиындады. Ауа райына байланысты облыста қалыптасқан жағдай туралы телефон арқылы қазір бізбен байланысқа шыққан тілшіміз Мағауия Қалиев айтып береді. Қайырлы таң, сөз кезегі сізде. Қайырлы таң, Марал. Облыс аумағында боран әлі басыла қойған жоқ. Қостанайдың өз басында байқалмағанмен өңірдің басым бөлігінде жел екпіні әлі де күшті. Төтенше жағдайлар қызметінен алынған соңғы мәліметке сүйенсек, бүгінде 22 бағыт бойынша жол учаскелері жабық. Оның 5-еуі республикалық маңыздағы трассалар. Кезекші тәулік ішінде 14 апатты құтқару жұмыстары жүргізіліп, 446 көлік қар құрсауынан шығарылды. Жаңа жолда қалған 135 адам құтқарылды, оның 18-і бала. Қазір жол бойында 20-дан астам арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Құтқару іс-шараларын үйлестіріп отыру үшін шұғыл штаб құрылған. Екі тәулікке жалғасқан дабылды ескерту бүгінде облыстың басым бөлігінде тағы жарияланып отыр. Марал, мендегі бар ақпарат осы әзірге. Рахмет, Қостанай облысындағы жағдайды баяндаған әріптесім Мағауия Қалиев. Жалғастырамыз. Ақмола облысында 14 бағыттағы республикалық маңызы бар жолдар кешелі бері жабық тұр. Одан бөлек облыстық жолдардың 58 учаскісінде қозғалыс шектелген. Нәтижесінде жолдарда 136 көлік жолдың ашылуын күтіп тоқтап тұр. Ал аймақта ауа райы қалай, өткен түн қалай өтті, оны осы өңірдегі тілшіміз Дамир Берікұлынан тікелей эфирде телефон арқылы сұрап білсек. Дамир, қайырлы таң, қандай жаңалық бар? Қайырлы таң, Марал. Біздегі жаңалық түн әйтеуір тыныш өтті. Жаңа төтенше жағдайлар қызметінің мамандарымен хабарластық. Олардың айтуынша түн тыныш өткен, тек қана Жарқайың ауданында бір газель автокөлігінен екі адам құтқарылған. Олар ескертуді елемей жолға шығып кеткен екен. Жалпы боран да түнде сәл саябырсыған. Қазір облыс орталығында сондай бір қатты боран жоқ, бірақ сырт жақта әлі де жағдай қиын дейді. Бірақ мынау түннің тыныш өтуіне 68 жерден блок бекет қойылған, яғни көліктердің арлы бері жүрісін қадағалайды, яғни ешкімді жолға шығармай тұр қазір полицейлер. Сол себепті де түн тыныш өтті дейді мамандар. Ал кеше 100-ден астам адам құтқарылған болатын. Синоптиктер бүгінде боран болады деп отыр аймақта. 25 метр секундадан жел болады дейді. Енді жағдайды басылы бақылауда ұстайтын боламыз. Әзірге ақпарат осы. Ақпаратыңызға рахмет. Келе байланыста болған әріптесім Дамир Берікұлы. Жалғастырсақ. Қарағандыда боран басылды. Синоптиктер түске таман желдің жылдамдығы секундына 5 метрге дейін түседі деп болжап отыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше аймақта республикалық маңыздағы 9 жолдың барлығы жабылған болатын. Тек Осакаров ауданында 40 көлік қар құрсауынан шығарылды. Бүгін бұл жақта бірден 9-шы сынып арасындағы оқушылар сабақтан босатылды. Тілшіміз Ардақ Асылханұлы қазір телефон арқылы тікелей байланыста. Ардақ, қарымысыз, Қарағандыдағы қазіргі жағдай қалай? Қайырлы таң, Мұрал. Иә, Қарағандыда бүгін боран сейілді, дегенмен жел әлі де күшті. Түске таман синоптиктер жылдамдығы желдің секундына 5 метрге дейін түседі деп болжап отыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше аймақта республикалық маңызы бар жолдардың барлығы жабылған болатын. Бұл 9 жол, тек Осакаров ауданының өзінде жаңа 40 көлік қар құрсауынан шығарылды. Бүгін бұл жақта 9-шы сыныпқа дейінгі оқушылар мектептен сабақтан босатылды. Көшені қар басып қалғандықтан мектепке жету қиындаған. Дәл қазір әзірге 3 бағыт бойынша жол ашылды. Бұл Қарағанды мен Теміртау, Қарағанды мен Молодежный және Қарағанды мен Қарқал бағыты. Ал Нұрсұлтан мен Қарағанды арасындағы жол қардан аршылған соң ғана ашылады деп отыр төтенше жағдай қызметі. Әзірге біздегі ақпарат осы, Марал. Қарағандыдағы жағдайды баяндаған әріптесім Ардақ Асылханұлы. Жалғастырамыз. Арқада қысшылы болғанымен қарлы боран коммуналдық қызметтің мазасын алып тұрғаны анық. Күні кеше жарты айлық мөлшердегі қар түсті. Биыл шаһардан миллиондаған текше метр қар шығарылған. Жалпы алдағы уақытта күн райы қалай болмақ? Ел астанасының коммуналдық қызметі көктемге дайын ба? Қорған Төреғожа баяндасын.
Быйыл бас қалада Ағылпа 2018-2019 жылдардағы нормадан 3 есеге көп жауды. Осы кезге дейін шахар аумағынан 4 миллион текше метр қар шығарылды. Алайда аулаларда жал-жал боп жатқан қарды әлі көруге болады. Әкімдік өкілі айтады, қаладағы коммуналдық қызметтер көктемге әзір. Барлық магистральдар, ауладағы жолдар, арықтар қардан тазартылып жатыр. Өзендердің деңгейі тексерілген, ахуал алаңдатарлық емес. Қала аумағындағы су қоймасына тоқталсам, ол жерде бүгінде 242 миллион текше метр су бар. Бұл дегеніңіз қойма тек 28,5%-ке толы деген сөз, яғни орта. Сондықтан алдағы уақытта ерген қарды сол су қоймасы қабылдай алады. Әкімдік өкілі жағдай бақылауда дегенімен Қазгидрометтің маманы елорданы су басуы мүмкін екен алға тартты. Қауіп бар. Қазірдің өзінде жердегі ылғал қалыпты жағдайдан 3 есеге көп, оның үстіне қар артында көктем тұр. Биыл көктем әдеттегідей уақытында келеді. Антициклондар ауысады. Көктемнің басы жылымық әрі қарлы болады. Наурыздың бірінші 10 күндігінде елордада орташа ауа температурасы минус 5 пен плюс 5 градус аралығында сақталады. Яғни наурызда күн жылыса су тасқыны болуы кәдік. Қазірдің өзінде елордада су алуы мүмкін 37 аумақ анықталған. Қатер қала шетіндегі тұрғын алаптарға төніп тұр. Ал қауырт кезге 330 адам мен 91 техника әзірленген. Бетін аулақ қылғай, алайда алда жалда үйлерді су басып, адамдарды көшіру керек болса, 4 қонақ үй дайындалыпты. Қорған Төреғожа, Наурыз Базаров, Ерлан Наурызбаев, Бақытбек Нұртаев, хабар 24. Семейде 55 көше мен 13 учаскіні су басу қаупы бар. Қазір қаланы қардан тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Күні бүгінге дейін 220 мың текше метр қар шығарылған. Су тасқынының алдын алу бойынша арнайы жұмыс тобы құрылды. Құрамында әкімдіктің жауапты мамандарынан бөлек қоғамдық ұйымдардың өкілдері мен депутаттар бар. Биыл қаладағы арықтарды тазалау жұмыстарында ерте қолға алынды. Арнайы құрылған бригадалар жылда су басатын аумақтарда жұмыс істеп жатыр. Тазалау жұмыстарына 23 техника тартылған. Бұл аудандарда тәулік бойы кезекшілікті ұйымдастырылды. Жауапты мамандардың айтуынша, биыл ертістен келетін қауіп жоқ. Действительно, аномально, можно сказать, теплая зима. Биылғы қыс шынымен ерекше жылы болды. Өйткені біз Ертіс өзеніндегі мұз қалыңдығын айына 2 рет өлшеп отырамыз. Сонда байқағанымыз, қазір мұз қалыңдығы 29 сантиметрді көрсетіп тұр. Бұл былтырға қарағанда 2 есе жұқа деген сөз. Яғни биыл Ертіс өзенінен келетін қауіп жоқ деуге болады. Шүлбі су қоймасындағы жағдайда үнемі бақыланып отыр. Шымкентте құтқарушылар су тасқыны қаупі бар аудандардан адамдарды оқшаулады. Бұл оқу жаттығу Бадам өзені ағып өтетін жаңа талап тұрғын алабында өткізілді. Жаттығу барысында азаматтық қорғауды қамтамасыз ету кезінде сондай-ақ табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларды жою барысындағы іс-шаралар пысықталды. Жаттығу сценарий аясында қатты нөсерден қар жамылғысы тез еріп, салдарынан Бадам өзеніндегі су ағыны күрт артқан. Өзен сағасын шайып, арна бағытын өзгерте бастайды. Көрсетілген мекен жайға жеке құрамнан 50 адам және 12 бірлік техника жұмылдырылды. Бұл жолы төтенше жағдайлар мамандарына, волонтерлерді көмекке келіп, олар адамдарды үйлерінен алып шығуға жәрдемдесті. Жалпы төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше, қала аумағындағы су тасқыны жағдайы тұрақты бақылауда. Ешқандай қауіп жоқ екендігін жеткізді. Бадам өзені өте жақын орналасқан жер. Жылма-жыл болмаса да, осындай бір қатты су келген кезде жағалаулары шайылып, осы жерлерде қауіптенетін жерлер бар. Шымкент қаласында қазіргі таңда су басу қаупі ешқандай жоқ. Өздеріңізге белгілі, ауа райының өзі қандай тамаша болып тұр. Жерде 25 мыңнан аса халық тұрады. Сондықтан мынау осы 5 елді мекен өтеді бұл жерден. Бадам тұрғын алабында 5 елді мекен өтеді. Осы үлкен Бадам өзені біздің елді мекен арқылы өтеді. Сондықтан жылда осындай қауіптер болып отырады. Келеңсіз жағдайдың алдын алу үшін осындай іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Қостанайда ірі көлемдегі есірткі тәркіленді. Ал Теміртауда су толы шұңқырға түсіп кеткен 11 жастағы бала құтқарылды. Осы және өзге де деректер оқыс оқиға айдарында толығырақ.
Қостанайда 51 жастағы елден ірі көлемде есірткі табылды. Нақтырақ айтсақ, оның қалтасын қарау кезінде 77 грамм героин тәркіленген. Күдікті қамауға алынды. Оған есірткі затын ірі көлемде алып жүру дерегі бойынша іс қозғалды. Қылмыстық іс дәлелденсе, 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Мектеп оқушысы техникалық су жиналған шұңқырға түсіп кетті. Оқиға Теміртау қаласының 117-ші кварталында болды. Осы маңдағы су құбыры жарылып, мектептен үйіне келе жатқан 11 жастағы оқушы белуардан суға түсіп кеткен. Оны көшедегі адамдардың бірі байқап, патрульдік полициядан көмек сұрайды. Оқушыны тәртіп сақшылары судан шығарып, жылытып, үйіне дінаман жеткізді. Өткен жылы Қызылорда облысында 48 автокөлік отқа оранған. Бұл Қызылорда қаласы бойынша тіркелген өрт оқиғаларының 19%-ын құрайды. Ал жыл басынан бері тағы 7 автокөлікті қызыл жалын жалмады. Мамандар көбіне 2000 жылға дейін шыққан ескі көліктердің ақауы салдарынан жанып кетіп жатқанын айтады. Осыған орай төтенше жағдайлар басқармасы мамандары мен жергілікті полиция қызметі бірлесіп, темір тұлпар тізгіндегендерге түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Осыған байланысты құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, сіздерден автокөлік құралын басқару кезінде өрт қауіпсіздік талаптарын қатаң сақтауларыңызды сұраймыз. Сонымен қатар автокөлікте өрт сөндіргіш құралының болуы мен электр сымдарының дұрыс күйде болуын қадағалауды еске саламыз. Алматы облысындағы бірнеше сауда орындарында ұрлық жасаған апалы сіңлілер ұсталды. Балаларын жетектеген сұғанақ қолды нәзік жандылар бір күнде 350 мың теңгенің тауарын қолды еткен. Балқаштан келген ұрыларды полицейлер бейнебақылау камераларының көмегімен тапты. Олар қылмыс жасағанын мойындады, ал ұрланған заттар заңды иелеріне қайтарылды. Павлодар-Успенка тасжолының 15-ші шақырымында МАЗ және Ауди автокөліктері соқтығысты. Жол-көлік оқиғасы салдарынан Ауди автокөлігінің үш жолаушысы мен жүргізушісі түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жатқызылды. Бүгінде жол-көлік оқиғасының себебін анықтау және сараптама жұмыстары жүруде. Жамбыл облысында тағы да қарақұйрықты заңсыз атқан браконьерлер ұсталды. Сирек кездесетін аңдарды атуға құмар қаскөйлер бұл жолы Байзақ ауданының құмды аумағында қолға түскен. Сапсан мамандандырылған жедел қызметінің мәліметінше, олар түз тағысын ату үшін түнгі уақытты пайдаланған. Табиғат жанашырлары күдіктілер мінген көлікті тоқтатып, тексеру кезінде қарақұйрық текесінің денесі табылды. Сонымен қатар бір қос ауызды мылтық пен 4 оқ тәркіленді. Машинаның соңында жүріп біздің ұстағанымыз бәрі видеоға түсті. Соның барлығы бар қаз қолымызды, өздері барлығы 4 азамат қалай атқан, кімнің атқан, қай уақытта шыққан барлығы мойындап отыр. Ерекше қорғалатын қызыл кітаптағы тұқым жойылып жатқан аңдар үшін бұл жаңағы не қылмыстық іс қозғалады. Соңғы 3 жылда Қызылорда облысындағы темір жолдардың бойында 25 адам мерт болған. Ортасынан шойын жол кесіп өтетін Арал қаласында арнайы өткел мәселесі өзекті болып тұр. Пойыз келген уақытта көлік кептелісі 3 шақырымға созылады. Жедел жәрдем мен өрт сөндіру қызметі де өте алмай ұзақ тұрады. Темір жолдың бергі бетіне 22, ал арғы жағына 20 мыңдай халық қоныстанған. Жергілікті жұрттың әрі-бері қатынайтын жалғыз өткелі осы. Аурухана, перзентхана мен өрт сөндіру бекетінің мамандары шақыртуларға дер кезінде жетуге көпір немесе өзге өткелдің жоқтығы қолбайлау болып тұрғанын айтады. Осы керек, біздер былайша ВИСПа барамыз, жаңада кешігіп қаламыз. Перезде пойыз өтіп жатады. Тұрып қаламыз. Барасы тұрып қалатын уақыттар болады ғой енді. Бесіпқа кешігіп баруымыз да мүмкін де, солай болып қалады. Жыл сайын автомобильдер көбейіп келе жатыр. Арал қаласында да соған байланысты мына переезімізде көп машина жиналып қалады. Енді өрт оқиғасы 11 арман, енді өрт оқиғасы кезінде өте алмай қалу ықтимал қаупі жоғары, бірақ қазіргі таңға дейін ешқандай ол күтіп қалып, өте алмай қалып ондай факті болған жоқ. Перез жабылған кезде арналар хабарлағаннан кейін арғы бетке бір машина шығарып сөйтіп жұмыс істеп жатырмыз қазіргі таңда. Бірақ негізі кедергі бар. Бізге енді бір үстінен перез үстіне өтетін мост болса, бізге жұмысымызға шамалы жеңілдер еді.
10 жылдан бері дүркін-дүркін көтерілген мәселені жергілікті билік саралап, сараптап көріпті. Алайда аспалы көпір салуға аудан тіпті облыс бюджетінің шамасы жетпейтін көрінеді. Техникалық, экономикалық негіздеме құжаттарын жасап жатырмыз. Аудандық бюджеттен өткен жылы 9-8 миллион теңге қаржы бөліндік. Наурыз айының аяғында экспертиза қорытындысы шығады деп жоспарлап отырмыз. Жоба сметалық құжаттамасын жасап, ол бюджетте 55-60 миллион көлемінде шығуы мүмкін деп отырмыз. Мұны облыстық бюджеттен қаржыландыру қажет. Ал құрылыс жұмыстарына енді қона шыққаннан кейін республикалық бюджеттің жоспарына ұсынып отырмыз. Республикадан қаржыландыру керек. Жалғыз өткелдің ашылып жабылуын аңдыған аралдық ағайын жоғарыдан келетін пәрмен тағы 10 жылға созылып кетпесе деген тілек білдіреді. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Қарағанды облысының санитарлық дәрігерлері эпидемиологиялық маңызы жоғары нысандарға жүргізілген тексеріс нәтижесін жариялады. Олардың қатарында наубайханалар мен кондитерлік цехтар да бар. Былтыр 500-ден аса цехтің жұмысын тексерген сала мамандары олардың 83% өз қызметіне салғырт қарағанын анықтады. Сертификаты жоқ, ұн мен мерзімі әлдеқашан өтіп кеткен шикізат өнімдері адам өміріне айтарлықтай қауіп төндіретіні рас. Азық-түлік өнімдерінің еденде сақталуы, судың тиісті нормаларға сай келмеуі сияқты кемшіліктер өте көп. Ол аз десеңіз, ыдыс-аяқ жуған судан алынған сынамада ішек таяқшаларының бактериялары табылған. Нәтижесінде торт пен тәтті нан пісіретін кондитер иелеріне 3,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Ал наубайхана иелеріне салынған айыппұл көлемі бұдан екі есе көп. Айта кетерлігі, мұндай нысандар қызметі жылына небәрі 1-2 мәрте тексеріледі. Алайда араларында мұндай тексерістен мүлдем сырт қалатындары да аз емес, дейді мамандар. Эпидемиологиялық маңыз бар нысандардың барлығы да өндірістік бақылаудан өтуі тиіс. Былайша айтқанда, олар өзін өзі үнемі бақылауда ұстауы қажет. Яғни дәрігерлік тексерістерді өзіңіз қарап, зертханалық тексерістерді де өзіңіз жүргізіп отыруға міндеттісіз. Мысалы, егер зертхана тексерісінің нәтижесінде қандай да бір шикізат талапқа сай келмесе, сіз шұғыл түрде шаралар алуыңыз керек. Адамдардың улану қаупінің алдын алу үшін бұл өте маңызды. Қызылорданың агро өнімдері 20-ға жуық елге экспортталады. Бұл туралы кеше облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов халық алдында есеп беру кезінде айтты. Осы және өзге де экономикалық жаңалықтар туралы әріптесім Мирлан Алтынбек іскердің сайдарында айтып береді. Мирлан, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Армағайын, қайырлы таң, Марал, рахмет. Сонымен қатар алматылықтарға газ тарту бойынша ұсынылған жеңілдіктер мен Бәйтерек ұлттық басқару холдингінің штат санын қысқарту туралы айтып өтем. Сәлден соң. Бүгінгі күні 20 шақты елге экспортталатын агроөнеркәсіптік кешен өнімдерінің тізбесі 3-тен 19 түрге дейін артты. Қызылорда облысының әкімі Қуанышбек Ысқақов күні кеше халықпен өткен кездесуде осылай деді. Былтыр экспорт көлемі 7%-ке өскен, экспортының 90% қайта өңделген өнім. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің қалдықсыз өңдеу үшін жаңа технологиялар да қолданылуда. Мәселен, 2019 жылдың қазанында толығымен автоматтандырылған әлемдегі өңдеу технологиясы жағынан озық күріш өңдейтін заманауи зауыт пайдалануға берілді. Құны шамамен 500 миллион теңге. Сандық технологиялар кәсіпорынға өнімділікті арттыруға және қалдықсыз өндірісті жолға қоюға мүмкіндік береді. Өткен жылы диқандарымыз әр гектардан орта есеппен 60 центнерден өнім алған. Былтырғы жыл қорытындысы бойынша әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының баға индексі республика бойынша облыста ең төменгі өсімді, яғни 9% көрсетті. Ал алматылықтар газ тарту үшін пайсыз несие ала алады. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев кеше қала тұрғындарымен өткен кездесуде осылай деді. Сондай-ақ жиын барысында тұрғындардың бірі көгілдір отын қосуға қалтасы көтермейтін халыққа бөліп төлеуге мұрсат беруін сұраған болатын. Газдандыруға қатысты мәселе өткір. Әсіресе Түрксіб және Алатау аудандарында магистральды және газ тарту желілері жоқ. Біз 3000-ға жуық үйді санадық. Олардың 300-ге жуығы тұрмысы төмен отбасылар. Бүгінде 200-ге жуық үй газға қосылды. Қазтрансгаз аймақ газды 148 мыңға тартып береді. Ал басқа мердігер компаниялар бұл қызмет үшін 250-300 мың теңге аралығында алады екен. Бұл тұрғындар үшін оңай емес. Сондықтан біз Халықбанкпен келістік. Тұрғындар пайызсыз несие алуға ниетті. Бүгінде бағдарлама дайын, Халық банкі тұрмысы төмен отбасылардың шығынын өтеуге әзір. Қалғандарына пайызсыз несие береді. Айдарымыз жалғастырамыз. Бәйтерек ұлттық басқару холдингі штат санын қысқартады. Басқарма өкілдері құрылымды
оңтайландыру бойынша президент сынына да жауап берді деп хабарлайды Қазақпарат. Басқарма төрағасының орынбасары Әнуар Омарғожаевтың айтуынша, биыл бәйтерек жалпы және әкімшілік шығындарды 5,19 миллиард теңгеге, штат санын 170 адамға дейін қысқартады. Ал 2023 жылға дейін шығын көлемін 25%-ке дейін қысқарту жоспарланған. Еске сала кеткен жөн, президент Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметтің 24 қаңтарда өткен кеңейтілген отырысында ұлттық компаниялар мен холдингтердің штаттар саны артты деп сынаған болатын. Мемлекет басшысының сыны орынды. Оңтайландыру мәселесін холдингтің тұрғын үй блогынан бастадық. Енді бес оператордың екеуі ғана қалады. Бұл жалпы және әкімшілік шығындарды оңтайландыруға, үш компанияның штат санын қысқартуға мүмкіндік береді. Бек кеңсеге жауапты департаменттер, есепшілер мен заңгерлер қысқартылып, үшеуіне ортақ бір-бір департаменттен қалады. Кезек нарықтағы баға айдарында бұл жолы дизельдік отынның өңірлердегі орташа бағасын шол өтеміз. Сонымен Қостанайда дизель жанармайы 198 теңгеден басталады. Петропавлда 195 теңге. Ал Көкшетау қаласында қысқа отын бағасы 230 теңгеге дейін барады. Павлодарда жазға отын 192 теңге. Қарғанды қаласында қысқа отын құны 230 теңге. Өскеменде жанармайдың осы түрі 270 теңге. Талдықорғанда жазға жанармай құны 193 теңге. Таразда баға 189 теңге. Шырайлы Шымкентте 186-190 теңге. Келі шахар Түркістанда 189 теңгеден басталады. Көрші Қызылордада 198 теңге. Еліміздің батысы Ақтауда 191 теңге. Атырауда дизель бағасы 198 теңге. Көрші Ақтөбеде 193 теңгеге дейін барады. Ал бас шаһарда шамамен 1 теңгеге арзандау. Енді отандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 377 теңге 7 тиын, шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 379-380 теңгеге сатып алуға болады. Рубль 5 теңге 92 тиын. Мендегі ақпараттар легі осындай. Марал, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Мирлан. Хабарымызды жалғастырамыз. Жақан жаңалықтары. Бір тәуліктің ішінде Қытайдың Хубэй провинциясында коронавирустан 108 адам көз жұмды. Осылайша әлем бойынша осы кеселден қаза тапқандардың қатары 2120-ға жетіп отыр. Ал 76262 адам дертті жұқтырғандардың қатарында. Таяуда Гонконг пен Иранда да қауіпті вирусты жұқтырған екі науқас жан тапсырды. Ал Қытайда бір тәулік ішінде 1824 науқас дертінен айығып үйлеріне қайтты. Ал соңғы бір күнде 1749 адам індетке шалдыққаны расталды. Міне осымен 15 күн қатарынан ауру ошағы Хубэй провинциясынан басқа өңірлерде вирусты жұқтырғандардың жаңа деректері азайып келеді. Сөйтіп Хубэйді қоспағанда Қытайдың өзге аймақтарында жартай бұрын 890 оқиға тіркелсе, бүгінде олардың саны 60-қа жуықтайды. Соңғы мәлімет бойынша коронавирусты жұқтырудың 74185 дерегі тіркелген. 1977 науқастың жағдайы ауыр. 2004 адам мерт болды. Осы күнге дейін 14376 адам жазылып шыққан. Германиядағы Майндағы Франкфурттен 20 шақырым жерде орналасқан Ханау қаласында атыс болды. Оқиғадан 8 адам қаза тапты. Оқ тиген тағы 5 тұрғын ауруханада жатыр. Дәрігерлер жараланғандардың жағдайы ауыр дейді. Белгілі болғандай қаруланған белгісіз біреулер бірнеше ғимаратқа баса көктеп кіріп, бейберекет жан жағына оқ жаудыра бастаған. Артынша ізін суытып үлгерді. Қазір тәртіп сақшылары қаскөйді іздестіріп жатыр. Оның бұл әрекетке не үшін барғаны да белгісіз. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды.
Сирияның Алеппо қаласындағы әуежайға соңғы 8 жылда алғаш рет жолаушылар ұшағы қонды. Дамаскіден келген әуе көлігінің бортында 120 жолаушы отырды. Олардың арасында елдің көлік министрі мен туризм министрі де бар. Жергілікті биліктің хабарлауынша, жақын арада Алепподан Дамаскі мен Каирге тұрақты рейс қатынайтын болады. Естеріңізге салайық, Алеппо халықаралық әуежайы 2012 жылы атшабыстың желеу салдарынан жабылған болатын. Әуежай лаңкестердің бақылауында болғандықтан оған жетудің өзі мүмкін емес еді. Ал осы жылдың 16 ақпанынан бастап Сирияның үкімет әскері шаһарды өз бақылауына алды. Сонымен қатар жақын маңдағы 23 елді мекенді азат етті. Нидерландта фермерлердің ереулі қайта жанданды. Шаруалардың үкімет саясатына көңілі толмайды. Наразы жұрт көшеге шығып, жол қозғалысына кедергі жасаған. Ереулішілер жергілікті биліктің аймақтағы ауа ластануын азайту үшін қолға алған шараларына қарсы. Олардың айтуынша, үкіметтің бұл әрекеттері ауыл шаруашылығы саласына кері әсер етеді. Мәселен, ауаға азоттың бөлінуін азайту туралы міндеттеме дәл осы сала үшін айтарлықтай шығына келуде. Сонымен қатар, ауыл шаруашылықтан бөлек экологияға қауіп төндіретін басқа да өндіріс орындары бар дейді. Reuters ақпарат агенттігінің хабарлауынша, тәртіп сақшылары екі адамды қамауға алды. Естеріңізге салайық, дәл осындай наразылық акция өткен жылдың қазан айында да ұйымдастырылды. Енді шетел басылымдарында жар көрген материалдарға шолу, арнамыздан алыстамаңыздар. Періштелердің мекені баспанасыздардың қаласына айналып барады. Fox News басылымындағы мақаласында Ник Гивас соңғы кездері Калифорнияда, әсіресе Лос-Анджелесте тұрақты үйі жоқ жандардың көбейіп бара жатқанын жазыпты. Соңғы деректерге жүгінсек, былтыр Періштелер шаһарында тұратын 36 мың адамның баспанасы жоқ екені анықталған. Бұл 2018 жылғы мәліметпен салыстырғанда 16%-ке көп. Басылым осы үрдіс туралы кеңінен таралған аңыздардың бірін теріске шығарыпты. Калифорнияда үйсіз жүргендердің көбі басқа штаттан қоныс аударғандар. Мемлекеттің жомарттығы мен қолдауынан үміттенген олар осында тұрақтап қалды. Әрі бұл аймақтың қолайлы табиғаты да олардың көңілінен шыққан деген пікір қалыптасқан. Алайда жүргізілген сауалнама баспанасыз жүргендердің жергілікті тұрғындар екендігін көрсетті. Лос-Анджелестегі осы жандардың 1/3 түрлі себептермен үйсіз қалғанға дейін осы мегаполисте тұрған екен деп жазады Fox. 2016 жылы Лос-Анджелес кедейлерге арналған 10 жылдық бағдарламаны қабылдады. Миллиард доллардан астам қаржы қарастырылған бұл жобада қабылдау орындары мен бейімдеу үйлерін көбейтіп салу жоспарланған еді. Амазон басшысы және жер шарындағы ең бай адам Джефф Безос жаһандық жылынуға қарсы күреске 10 миллиард доллар бөлуге уәде берді. CNBC-дің хабарлауынша, бұған дейін осы компанияның қызметкерлері климаттағы өзгерістерге қарсылығын көрсетіп, ереуілге шыққан. Климаттың өзгеруі біздің ғаламшарымызға үлкен қауіп төндіріп отыр. Сондықтан бұл апатқа қарсы күрес тәсілдері мен түрлі шараларды ойлап тапқан адамдармен ортақ мақсат жолында күш біріктіргім келеді. Дейді Безос. Қордың алдағы жаздан бастап жұмысқа кірісетіні белгілі болды, ал қомақты гранттың жаһандық жылынуға қарсы күреске арналған кез келген жобаға берілуі мүмкін. Нью-Йорк Таймс басылымы Амазон басшысы бұл ірі соманы әлемді сақтап қалуға жұмсаған күнде де мұртын балта шаппайтынын, бәз баяғыша әлемдегі ең бай адам болып қала беретінін есептеп шығарыпты. Басылымның жазуынша, бұған дейін компания басшылығы қажетті электр қуатының 100%-ын 2020 жылға таман қайта қалпына келетін қуат көздерінен алуға уәде беріпті. Мұнымен шектелмеген компания тауар жеткізу ісіне 100 мың электр көлігіне тапсырыс беруге міндеттенген екен. Австралия университетінің ғалымдары сұр итбалықтар шығаратын қатты дауыстың құпиясын ашты. Ғалымдар бұл жануарлардың неліктен су астында ескек аяғын сабалап қатты дыбыс шығаратынын ұзақ уақыт бойы түсінбей келген еді. Енді бұл құпияның да сыры белгілі болды деп жазады Sky News. Бұл жаңалықты ақпан айының басында австралиялық Монаш университеті жария еткен еді. Бір күні алыстан қатты тарсыл естілді. Бірден осы дыбысты жазып алуға асықтым. Бұған дейін итбалықтар
құдықтардың судың астында ауа жоқ жерде ескек аяғымен мұндай дыбыс шығаратыны бізге беймәлім болып келген еді дейді таңданысын жасыра алмаған доктор. Негізінде бұл сүтқоректілердің шапалақтау арқылы түрлі дыбыс шығара алатыны ертеден мәлім. Тез үйренуге қабілетті ескек аяқтылар иесін мақұлдағанын немесе қуанғанын шапалақтау арқылы білдіре алады. Бірақ Дэвид Хокинг олардың бұл қимылды еріккеннен жасамайтынын айтады. Керісінше итбалықтың еркегі өзінің күш-қуатын осылай көрсетеді екен. Қатты тарсылдан қарсыластары үркіп қашса, ұрғашылары оның күшіне тәнті болып, үйірсек болатын көрінеді. Әдемі селфидің әуресі. Көрікті жерде көркем кадр түсіруге әуес адамдардың не бір қауіп қатерге басты кетіні мәлім. Нью-Йорк пост басылымы осы бір қатерлі іске қатысты сұмдық деректерді жария етті. Ұялы телефондарға арналған түрлі бұйымдарды жасайтын компания 3000-ға тарта адамға сауалнама жүргізіпті. Олардың тең жарымы әдемі кадр үшін биік шыңның шетінде суретке түсуге дайын екендігін де жасырмаған. Сауалнамаға қатысқандардың 1/3-і табиғаты көркем жерлерге суретке түсу үшін ғана барғанын айтса, тағы 4% әсерлі кадр үшін өзінің ғана емес, өзгелердің де өміріне қауіп төндіргенін мойындаған. Осылайша 3000 адамның арасында ерлердің 61% мен қыз-келіншектердің 38% шыбын жанын шүберекке түйіп, экстримге толы әсерлі суретті түсіріпті. Бұл аздай респонденттердің 11% селфи түсірерде түрлі жарақат алған екен. Хабарымызды жалғастырамыз. Сеул жоғарғы соты оңтүстік Кореяның экс-президентін 17 жылға бас бостандығынан айыру үкімін шығарды. Бұдан бөлек 78 жастағы Ли Мюн Бак шамамен 16 миллион доллар айыппұл төлеуге міндеттелді. Себебі ол ақша жымқырып, ірі көлемде пара алғаны үшін айыпты деп танылған. Айта кеткен жөн, Ли Мюн Бак 2008-2013 жылдар аралығында президент лауазымын атқарған. Прокуратура мәліметі бойынша ол DAS компаниясының ақшасын жымқырған. Сондай-ақ Samsung Electronics компаниясынан пара алып отырса керек. 2018 жылдың қазанда Сеул жоғарғы соты экс-президентті 15 жылға бас бостандығынан айырған. Алайда былтыр наурызда ол денсаулығының нашарлауына байланысты кепілге босатылған болатын. Австралияның Мерерунде қалашығының халқы қуаңшылық зардабын тартып отыра. Негізі елді мекен орналасқан жаңа оңтүстік Уэль штатында бірнеше күн ішінде жауған жауын шашының мөлшері бұлдырғы бір жылғы көрсеткіштен асып кеткен. Салдарынан біраз ауданда су тасқыны пайда болды. Алайда Мерерунде қалашығында жаңбыр аз жауған. Сөйтіп елді мекенде қазір су тапшы. Тұрғындар тіршілік нәрін көрші қаладан автоцистернамен тасуға мәжбүр. Мұнда күніне 120 мың литр су жеткізіледі. Жалпы елді мекенді құрғақшылықпен жаға 3 жыл болған. Сондықтан 2018 жылдың жазында мұнда суды тұтынуға шектеу енгізілген. Табиғи апаттан мал өсірумен айналысатын фермерлер қатты зардап шегіп отыр. Егін егетін шаруалар да шығынға батқандарын айтады. Олардың жыл сайынғы табысы 20%-ке азайған екен. So far the rain's been good. Болмашы жаңбыр жауды да қойды, өзге өңірлердегі де емес. Сондықтан құрғақшылық әлі жалғасама деп отырмыз. Автоцистернамен су әкелгенде үйде бар ыдысты толтырып алуға тырысамыз. Тіпті балалар жуынған суды төкпейтін болдық. Франция үкіметі Фассенхаймдағы атом электростанциясының ең ежелгі реакторын тоқтатады. Шара алдағы сенбі күні жүзеге асырылады. Ал маусым айының 30-ында нысан толықтай жабылады. Шара үкіметтің жаңа энергетикалық стратегиясына сай қолға алынған. Оған сәйкес Париж 2035 жылға дейін елдегі атом энергетикасының үлесін 75%-тен 50%-ға дейін қысқартуды жоспарлап отыр. Станцияның жабылуы үшін оператор компания 400 миллион доллар өтемақы алады. Айта кетейік, Фассенхаймдағы атом электростанциясы 1977 жылы іске қосылған болатын. Беларусьте салынып жатқан атом электростанциясы төңірегінде қайта дау шықты. Островец қаласында жүріп жатқан құрылысқа қоғам белсенділері мен оппозиция қарсы шыққан еді. Енді көрші елдер өз наразылығын білдіріп отыр. Литвада парламент мәжілісінде депутаттар бұл станцияны бүкіл Еуроодаққа төнген қатер деп атады.
2012 жылы атом электр станциясын салу жөніндегі үкмет бастамасына біраз халық қарсы болған еді. Чернобыль қасіретінен ауыр зардап шеккен ел болғандықтан бұл қобалжулар түсінікті. Дегенмен билік станцияның пайдалы тұстарын алға тартып, райынан қайтқан жоқ. Мәселен, бұл станция көрші елдерден тәуелділігін азайтады. Өйткені Беларусьте жылына тұтынылатын 37 миллиард киловатт сағат электр қуатының басым бөлігі ресейлік газдан өндіріледі екен. Для Беларуси, безусловно, выгодно. Беларусь үшін атом электростанциясының іске қосылуы әрине тиімді. Өйткені өзіміз үшін электр қуатын өндіріп, оның бір бөлігін шетелге сату мүмкіндігі туады. Островец қысқа мерзімде шеткері елді мекеннен өндірістік шахарға айналды. Соңғы жылдары қала тұрғындарының саны 1,5 есе өсіп, 12 мың адамға жетті. Тұрғын үйлер мен инфрақұрылымдық кешендер қарқынды салынып жатыр. Станция қарсыластары мұны Чернобыльмен салыстырып, апаттың қайталануынан үрейленіп отыр. Таяуда Вильнюсте Беларусьтегі атом электр станциясына арналған Литва сеймінің кеңейтілген отырысы өтті. Депутаттар мен мәжіліске шақырылған Беларусь оппозициясының басшылары өз ұстанымын білдірді. Олар станция қауіпсіздік ережелерінің бұзылуымен салынып жатыр. Және Беларуське ғана емес, бүкіл Еуропаға қатер төндіріп отыр, деді. Ресей әрине атом электр станциясы арқылы Беларусьті бақылап, еуропалық нарыққа электр қуатын сатуға мүдделі. Бұл саяси және экономикалық мүдделер түйіскен орын. На сегодняшний день есть построенный первый энергоблок. Қазір бірінші энергоблоктың құрылысы аяқталды, бірақ Ресей мен Беларусь арасында ядролық қалдықтарды сақтау туралы келісім әлі жасалған жоқ. Станция құрылысы кезінде апаттар болып, бірнеше адам опат болғаны белгілі. Бірақ бұл туралы ақпарат жасырылып жүр. Чернобыль апатынан аузымыз күйгені бізге жетіп жатыр. Беларусь билігінің мәлімдеуінше реакторлар халықаралық ережелермен МАГАТЭ нұсқауларына сәйкес салынып жатыр. Фукусимадағы апаттан кейін Островец станциясы стандарттар бойынша барлық халықаралық сынақтардан өткен алғашқы кешен болды. Жергілікті жұртпен көрші елдердің наразылығына қарамастан биыл бірінші, ал 2021 жылы екінші энергоблок іске қосылады. Жұлдыз Атагелдиева, Дмитрий Лукша, Константин Никаноров, хабар 24, Беларусь. Талдықорған Өскемен бағытындағы күре жолдың құрылысы қашан аяқталады? Өңірдегі үш ауысымды және апатты мектеп мәселесі қалай шешіледі? Жетісу жұртшылығы бүгін осындай көкейкесті проблемаларды көтеріп, сұрақтарын тікелей облыс әкімі Амандық Баталовқа қойды. Жылды қорытындылап, жоспарлар айтылған жиын туралы тілші тарқатады. Жетісу жерінде жыл сайын 50 мыңға жуық бүлдіршін бірінші сыныпқа барады. Демографиялық өсім мен ішкі миграция себебінен мектеп қажеттілігі өңірдегі ең өзекті мәселеге айналып отыр. Бүгінде аймақтағы 38 білім ордасының оқушылары 3 ауысыммен оқиды. Биыл олардың қатарына тағы 14 оқу орны қосылуы мүмкін. Бұған байланысты қазір облыста кешенді бағдарлама жасалынған. Облыста 8 мектептің құрылысы жүруде. Соған қосымша қазір 18 мектептің жоба сметалық құжаттары дайындалуда. Бұл үрдіс әрине тоқтамайды, ары қаратай да нақты жұмыстар жасалынады. Алматы облысында 750-ден аса елді мекен бар. Шашырай орналасқан шағын ауылдардың жол қатынасын реттеп, инфрақұрылымдық жүйелерін жетілдіру керек. Тастөбе ауылы бойынша ол жерде 12 жарым шақырым болу керек, мен білімше. 1 жарым шақырымы, соның ешқандай екі ауданның балансында да жоқ жол. Яғни екі ауданның шекарасының өзгеруіне байланысты, ол жерді біз жасауға міндеттемеспіз дегенге келтіреді олар. Ол жол жасалмай отыр. Мы не можем элементарно. Біз бау-бақша еге алмай отырмыз, өйткені арқыда су жоқ. Осыған дейін бетон арық жасалған, бірақ былтыр ода су болған жоқ, ауыз суда жоқ. Облыста Жарал Достық, Молал Балқаш бағытында және Талдықорған Өскемен аралығында жол салынып жатыр. Соңғысының ұзындығы 300 шақырымнан асады. Автомагистраль құрылысы жолаушыларға қиындық туғызуда. Сарқанд ауданы, Алмалы ауылының тұрғынымын. Жол мәселесі өте қиын жағдай болып тұр қазіргі уақытта. Сол мәселе бойынша мен осы жиналысқа келдім. Сейчас межсезонье идет заготовка. Қазіргі маусым аралық кезеңде жолға қажетті инертті материалдар дайындалып жатыр. Асфальт зауытын іске қосу жұмыстары жүргізілуде. Көктемде жұмыс қайта жанданатын болады. Биыл олар автомагистральдың бір жағын көлік жүретінде етіп береді. Ал 2021 жылы 100% аяқтайды.
Еліміздегі 19 трансұлттық инвестициялық жобаның 9-ы жетсу жерінде жүзеге асырылып жатыр. Биыл олардың қатарына құс өсіретін, ірі қара етін өңдейтін кешендер мен ірі кәсіпорындар қосылады. 3 сағаттық жиында осындай жоспарлармен қатар мемлекет қызметкерлерге шағым айтқандар да болды. Соның нәтижесінде Талдықорған қаласы әкімінің орынбасарына қатаң шара қолданылды. Если я дал поручение, не говори, что список, слушай. Ей предоставить это жилье. Ну, пиши заявление, чтобы я тебя не видел. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Енді мәдениетке саяхат, алда спорт жаңалықтары бар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Биыл кеңес әскерінің Ауғанстан аумағынан шығарылғанына 31 жыл. Осы орайда Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әскери тарихи музейінде олар әскери борышын өтеді атты көрме ашылды. Экспозицияға Ауғанстандағы шайқаста құрбан болған және от кешкен майданда аман қалған қазақстандық жауынгерлердің фотосуреттері, хаттары, куәліктері, жеке заттары қойылған. Необходимо. Аталмыш шара кез келген жауынгердің туыстары мен жақындарының соғыстағы интернационалистердің экспонаттарын ұсынуға үлкен мүмкіндік беріп отыр. Жауынгерлерді еске алу шараларын жаңғыртып, жастарды осы бағытта тәрбиелеу қажет. Сондықтан біз жауынгер интернационалистердің осы мұражайда лайықты орын алғанын қалаймыз. Көрме барысында Ауған соғысында 3 жыл бойы қызмет етіп, талай жаралы жауынгерлерге дәрігерлік қызмет көрсеткен Рауза Ережебованың жеке заттары, фотосуреттері, медальдері, куәліктері мен грамоталары, сондай-ақ Ауған кителі еліміздің әскери тарихи музейіне салтанатты түрде тапсырылды. Жауынгер интернационалистердің суреттері мен өмірбаяндары көрсетіліп отыр. Мысалы, жақында ғана біздің сол Ауғанстанда болғанда Ауғанстанға 2 рет барған, 1 рет өзі бұйрықпен барған, 2 рет өзі сұранып барған Рауза Ташмұқанова дүниеден өтіп кетті. Осы жақында ғана. Соған арнап, сол Рауза майдандас құрбымызға арнап, осы музейдің бір бұрышынан, аясынан бұрыш ұйымдастырдық бүгін. Современник халықтық жастар театрының труппасы «Жестокий урок» атты жаңа қойылымның тұсауын кесті. Биылғы жылдың алғашқы премьерасы «Намацити Холл» театрында сахналанды. Психологиялық драма жанрындағы пьесаның авторы – орыс драматургы Валентин Красногоров. Мы надеемся, что через... Бұл психологиялық эксперимент, яғни бір жағдайда екі түрлі адамның әрекеті көрсетіледі. Біз осы қойылымдағы тәжірибе арқылы адамдар өздерін сырттай байқайды деген ойдамыз. Өмірде ең бастысы не нәрсе деп ойлайсыз, сол әрине мейірімділік пен қамқорлық. Адамдар бір-біріне көмектесе білулері қажет, зұлымдықпен емес, керісінше мейіріммен және қамқорлықпен. Өнер ұжымы спектакльге 2 ай бойы дайындалған. Осылайша артистер 90 минуттық қойылымда көрерменге зұлымдық жасаудың зардабын көрсетуге тырысады. Айта кетейік, театрдың ең жас актері небәрі 14 жаста. Мен Михаилдың рөлін ойнаймын. Кейіпкерім эмоцияға берілгіш әрі сезімтал болып келеді. Жалпы бүгін мен сахнаға алғаш рет шығамын. Жасым 14-те. Аздап қобалжу бар. Дегенмен бәрі ойдағыдай болады деген үміттемін. Спектакльде адамдардың қатыгездігі көрсетіледі. Бірақ олар мұны байқамайды. Қойылым эмоцияларға толы болады. Елордада вокалды ансамбльдер арасында хор ұжымдарының Астана Арай атты байқау өтті. Дәстүрге айналған өнер сайысына бұл жолы 13 хор ұжымы қатысып, өз туындыларын ұсынды. Конкурс Нұрсұлтан қаласында осымен 8-ші рет ұйымдастырылып отыр. Байқау шарттарының бірі орындалатын туындылардың арасында қазақстандық композиторлардың шығармалары болуы тиіс. Ал хор ұжымдарының орындаушылық шеберлігін Қазақ ұлттық өнер университеті вокалдық және хормен дирижерлау кафедрасының оқытушылары Ару Төлегенова, Салтанат Уәлиева және халықаралық байқаулардың лауреаты Италияның Россини атындағы консерваториясының музыка магистрі Батыржан Смақов сынды өнер майталмандары бағалады. Замечателен этот фестиваль тем, что... Фестиваль балалар шығармашылығын дамытуға арналған. Бүгін өнерлі хор ұжымдары бақсын айтын болады. Жалпы байқауға кез келген хор ұжымының қатысуына мүмкіндігі бар. Аталмыш байқау жас әрі таланты ағайынды композиторлар Серікжан Әбдінұров пен Әлібек Әбдінұровтың қолдауымен Нұрсұлтан қаласында осымен 8-ші рет өткізіліп отыр. Конкурс талаптарына келетін болса, қатысушыларға қойылған шарттар қарапайым. Ең бастысы хор ұжымы болу және міндетті түрде қазақстандық композиторлардың шығармасын орындау.
Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 21 ақпан күні Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында в главной роли спектаклі өтеді. 22 ақпан күні Станиславский атындағы мемлекеттік орыс драма театрының труппасы Достоевский FM Хроники Мардасова қойылымын ұсынады. 23 ақпан күні Қазақстан орталық концерт залында Себастьян Завадскийдің концерті өтеді. Қазақстандық режиссер Әділхан Ержановтың «Қапқара адам» атты фильмі Франциядағы Везуль кинофестивалінің жүлдесін иеленді. Бірнеше беделді байқауда марапатталған бұл картина мамыр айында Франция кинотеатрларында прокатқа шығады. Қапқара адам фильмін Францияда алғаш боп Везуль кинофестивалінің қонақтары тамашылады. Көрсетілім кезінде залда ине шаншар орын болған жоқ. Фестиваль ұйымдастырушылары мен көрермендері қазақстандық туындылармен бұрыннан таныс. Сондықтан олар Әділхан Ержановтың фильмін асыға күтті. Супер, супер, үлкен әсер қалдырды. Өте жақсы түсірілген фильм. Диалогтары аз болғандығы қызықтырады. Фильм полициядағы жемқорлық мәселесін өте дәл ашып отыр. Бұл Әділхан Ержановтың Франция прокатына шыққан екінші фильмі. Осыдан бір жыл бұрын оның «Ласковое безразличие мира» туындысын 30 мың көрермен тамашылаған еді. Көрсетілімді ұйымдастырған компанияның директоры авторлық киноны қадірлейтін көрермендер қатары сиреп бара жатқанын айтады. Бірақ бұл сапалы фильмдерді көбейтуге ынталандырады, дейді ол. Көбірек еңбек етуіміз керек деп санаймын. Жылдан жылға жағдай қиындап барады. Алайда Әділхан секілді авторларымызды мақтан тұтамыз. Шынын айтсақ, бізді пайда табу аса қызықтырып отырған жоқ. Біз өнерді қадірлейміз. Франция тұрғындары кино десе іш киносын жерге қояды. Былтыр ел бойынша кинотеатрларға 213 миллион билет сатылып, жарты ғасырлық рекорд жаңарды. Алайда жұрттың көбісі Голливудте түсірілген фильмдерге құмар. Ал авторлық киноға керісінше қызығушылық төмендей түсті. Мейірлан Алтынбек, Алия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Везуль, Франция. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қорына қосылып болсын.